Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі біздің тақырып сусыз өмір жоқ. Без воды нет жизни. Жаңа сөздер, новые слова. Напиши в словарь и выучи. Үнемдеу, экономить. Сұрауы бар, есть спрос. Аштық, голод, шөл, пустыня. Бірінші тапсырма. Судың ерекшелігіне байланысты берілген сөздерден сөз тіркестерін құра. Есімдердің түрін ажырат. Составьте словосочетания и определите виды прилагательного. Мысалы, например, су мөлдір, таза, түссіз, ащы, көл. Поставь видео на паузу. Екінші тапсырма, второе задание. Суды біз қайда қалай қолданамыз? Тірек сөздерді пайдаланып мәтін құра. У нас тут есть диаграмма, есть нужные слова, снизу написано қажетті сөздер. Используя все это, составьте текст. Как и когда мы используем воду? Мысалы, например, можете начать так. Сусыз өмір жоқ. Суды әртүрлі жағдайда қолданамыз. Мысалы, күнделікті тұрмыста, тамақ жасау үшін, тазалық сақтау үшін, жуыну үшін бізге су қажет. Поставь видео на паузу и попробуй продолжить этот текст. Балалар, бүгін біз сендермен сан есімді өтеміз. Имя числительное. Сан есім заттың санын, ретін, мөлшерін білдіреді. Обозначает количество. И отвечает на вопросы неше, қанша, нешінші, нешеу. Сан есімнің түрлері, виды. Топтау сан есімдері. Числительного. Есептік, реттік, жинақтық, бөлшектік, болжалдық, топтау. В таблице вам показаны виды числительных. Есептік сан есім, количественное числительное. Отвечает на вопрос неше, қанша, сколько. Мысалы, например, 1, 2, 10, 8. Келесі реттік сан есім, порядковое числительное. Отвечает на вопрос нешінші. Например, если мы хотим сказать первый, второй. Келесі жинақтық сан есім, собирательное числительное. Отвечает на вопрос нешеу. Обратите внимание, какой ответ и, соответственно, такое же окончание добавляется. Если нешеу, добавляем окончание ю, ау. Если мягкое ю, если твердое слово ау. Приу, алтау, жетеу. Единственное, надо отметить, в жинақтық сан есім окончание еу, ау добавляется только до 7. Значит, когда мы уже спрашиваем нешеу и хотим ответить там 8, 9, 10 и так далее, мы не добавляем окончание. Келесі болжалдық сан есім, приблизительное числительное. Отвечает на вопрос қанша, неше, қай, шамалы. И добавляется окончание деген, даған, дап, леп, дай, дей. Например, когда мы на русском говорим не знаем точной суммы или же сколько, точно не знаем, но хотим сказать примерно. Например, придут около 10 человек. Ондаған адам келеді. Значит, вместо слова «около» мы добавили окончание. Группирующее числительное отвечает на вопрос нешеден, қаншадан. Например, мы хотим сказать, например, у нас 2 группы, и в этих группах по сколько человек? Бір-бірден, екі-екіден, үш-үштен, по 6, по 7. Бөлшектік сан есім, дробные числительные. Отвечает на вопрос неше, қанша, нешесі, қаншасы. Например, если у нас 2,3
0,5. На казахском мы говорим 2 бүтін. Обязательно мы добавляем слово бүтін. 2,5. Үшінші тапсырма: мәтінді тыңда, рөлге бөліп оқыңдар, түсінгендеріңді айтыңдар. Работа с текстом. Надо сначала послушать текст, а потом прочитать по ролям. Досым, сен судың не үшін керек екенін білесің бе? Әрине білемін, сусыз өмір жоқ. Не себепті олай ойлайсың? Себебі су адамдарға, аң, құсқа, өсімдіктерге қажет. Сусыз тіршілік болмайды. Адам сусыз өмір сүре алмайды. Сен судың да сұрауы бар деген мәтелді қалай түсінесің? Суды бостан-босқа ағызбау керек. Суды үнемдеп қолдануымыз қажет. Су өмірдің байлығы. Иә, суды үнемдеп қолданған дұрыс. Біз суды өте көп ағызамыз. Суды үнемдеп қолданбасақ, таусылып қалуы мүмкін. Өзен, көлдегі сулар да таусыла ма? Әрине, табиғатты қорғамасақ, олар да таусылады. Сондықтан суды қадірлеу керек. Адам аштыққа шыдаса да, шөлге шыдамайды. Мысалы, біз жазда жиі шөлдейміз, өйткені ыстық болады. Иә, күн ыстықта суды көп ішеміз. Сондықтан суды үнемдейік. Ал сен суды үнемдейсің бе? О чем здесь говорится? Это диалог. Два друга у друг друга спрашивают, зачем нам нужна вода. И они говорят, что без воды нет жизни. И вправду, да, и людям, и животным, и растениям, всем нужна вода. Есть такая поговорка, и на воду есть спрос. Как вы это понимаете? Это значит, надо экономить воду, потому что вода — это богатство нашей жизни. Если мы не будем экономить воду, то в один день мы останемся без воды, а человек не может прожить без воды. Например, мы летом часто хотим пить, потому что очень жарко, поэтому мы пьем много воды. Поэтому мы должны экономить воду. 4-ші тапсырма: диалог бойынша қосжазба күнделігін толтыр, түсіндір. По тексту, который мы прочитали, мы должны написать здесь, заполнить таблицу. Если первый столбик мы пишем отрывок из текста, второй столбик мы пишем объяснение. Вот, например, судың да сұрауы бар. Что это значит? Это значит, таусылады, жоқ болады, бітеді, заканчивается. Не будет воды. Следующее. Суды үнемдеу. Экономить воду. Это значит много не использовать, ценить и так далее. Дальше вы должны сами самостоятельно теперь выбрать отрывки из текста и объяснить, что это значит. Бесінші тапсырма, 5-е задание. Қою әріппен жазылған сөздерге сұрақ қой. Задай вопрос к выделенным числительным. Ғалымдардың айтуынша, адам ағзасының неше пайызы судан тұрады? Адам ағзасы бір тәулікте шамамен қанша литр су жоғалтады? Сондықтан адам күніне неше литр су ішіп отыруы қажет? 6-шы тапсырма, 6-е задание. Төмендегі есептік сан есімдерден реттік сан есімдерді жасап, оларды сөзбен жаз. Из количественных числительных надо сделать порядковые числительные и написать словами. Поставь видео на паузу и попробуй сделать сам. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал и поставь лайк. Спасибо за внимание. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.